Саламатсыздар ма балалар? Бүгін біз компьютерлік графика пәні бойынша түстерді табу, түстер палитрасы деген тақырыпта екінші сабағымызды өтетін боламыз балалар. Сонымен ең бірінші файл мәзіріне кіріп, создать батырмасын басамыз. Набордан веб таңдап, оның ішінде размер 640-480 пиксельді таңдап, ОК батырмасын басамыз. Сонымен бізде ақпарамыз ашылды. Енді түстер палитрасымен толығырақ танысып өтейік. Ол үшін түстер палитрасын үстінен бір рет басамыз. Бізде міне түстер палитрасы ашылды. Өткен сабағымызда сіздер білесіздер, біз түсті табу үшін түстердің түбіне осылай ползунокты әкеп, айталық жасыл түс керек болса, осы жасыл түстің тұсына қоямыз да, мына терезеден кез келген нүктеден басу арқылы біз түс табады екенбіз. Айталық бізге ашық жасыл керек болса, жоғары жақты бір рет басамыз. Міне бірден қандай түс біздің анықтағанымыз осы жерден көрінеді екен. Айталық мен күңгірт жасыл таңдап көрейін. Міне бірден күңгірт жасыл бізде осы жерде тұрады. Яғни біздің таңдаған түсіміз бірден осы жерде көрсетеді екен балалар. Бірден осылай әр жерде точка басу арқылы түс табуға болады, болмаса бір рет басып тұрып тышқан сол жақ батырмасын және жылжыту арқылы бірте осылай керекті түсті дәл табуға мүмкіншілік бар екен балалар. Енді бұдан басқа бізде түстердің бірнеше түрлері бар екен балалар. Мына жерде байқасаңыздар, бізде ағылшынша H әрпінде тұр. Енді соны S әрпіне қойып көрейік. Бұл түстік HSCB деп аталады. Осының S қойып көреміз. Міне бізде мүлде басқа түстер шықты. Байқасаңыздар. Мына ползунокты бізде жылжытқан кезде бізде әртүрлі түстердің түрлері де ауысып отыр екен. Сол сияқты B-ді ауысып көрейік. B-де тоже бізде басқа. R-ді ауысып көрейік міне. Бұл жерде мүлде басқа түстер шығады екен балалар. Дәл осылай өздеріңізде осы түймелерді ауыстырып көріңіздер. Және тағы бізде тағы бір түрі бар, ол лап деп аталады. Міне ең бірінші лға қоямыз. Ползуногымызды әрі бері жылжытамыз. Міне байқаған шығарсыздар, түстер бізде өзгеріп жатыр. Және басқа түстер шығып жатыр бұл жерде. Міне осылай өзгерту арқылы әртүрлі түстер алуға болады екен балалар. Сонымен бізде көбінесе біз H тәсілмен жұмыс жасаймыз. Сондықтан H-қа қоямыз. Осы жерден кез келген бір түсті алып, айталық бір жасыл түсті алып, ОК батырмасын басу арқылы біз түс таңдаймыз. Бізде түс таңдалған түсіміз осы жерде көрсетіліп тұрады екен. Енді кисточканы алайық. Кист, міне бізде кисточканы алып, айталық бір сурет салып көрейік балалар. Жоғары жақта мен таулар салам, астың жақта бізде жер, шөптер болады екен. Сонымен бізде мына жерде шөптер өсіп жатыр. Осылай шөптер. Мынаны қайттан басу арқылы мен көкшіл түс таңдаймын. Және мен мына жерден бір таудың суретін салып көрейін балалар. Міне өздеріңізде осылай кисточканы таңдау арқылы түсті, керекті түсін анықтап сурет салуға болады екен балалар. Міне бізде тауымыз жатыр. Айталық мына жерде бір өзен ағып жатыр бізде. Осы өзенді біз салып жіберуімізге болады. Түсін сәл өзгертейік. Сәл ашықта түс алайық. Ішін бояп жібереміз осылай. Не былай. Не айталық бізде өзен ағып жатыр. Жоғары жақта айталық күннің суретін салуымызға болады. Тағы сары түс таңдаймыз. Сары түс таңдап, айталық мына жерге біз күннің суретін саламыз. Күннің суретін саламыз. Және оның шуағын шашып тұрғанын көрсетуімізге болады. Мысалы былайынан. Шуағын шашып тұр. Және мына жақта алдыңғы планда мысалы бір ағаш өсіп тұрған салайық. Қоңыр цвет аламыз. Қоңырлау цвет аламыз. Міне қоңырлау цвет. Және бір ағаштың суретін салып көрейік. Мына жерде айталық бұтақтар. Және жасыл цветті алып, күңгірт жасыл түсті алып, оның жапырақтарын саламыз. Міне балалар, осылай бізде түстер палитрасымен осылай жұмыс жасайды екен балалар. Және кисточкамен қалай жұмыс жасау өткенін сіздер байқап отырсыздар. Мына жерде кисточканы таңдаймыз. Бұның көлемін, яғни размерін үлкейту болмаса кішірейту үшін жоғары жақта бізде міне кішкентай үшбұрышты бізде қазір 13 деп жазылып тұр, яғни 13-ші размерде тұр. Басу арқылы размерін үлкейтуге болмаса кішірейтуге болады екен. Міне мысалы менде 38 болды.
мына жерде бірден байқаңыздар, міне домалақ кесішканың размері өте үлкейлі және түсін аталық ашықта түс алып, мен алдыңғы планда бояуыма болады екен. Міне осылай бояп тастауға болады екен. Осылай бояуға болады екен балалар. Әрине, кейбір жерде мысалы өзеннің үстіне болмаса басқа талдың үстіне кетіп қалып жатса, бізде оны қайттан осы дәл түсті өзеннің түсін алып, қайттан өзеннің суретін салып жүруге болады. Ол үшін біз қайттан палитраға көшеміз. Және бізге керекті түс алу үшін тышқанның сол жақ батырмасын басқан кезде бізде бірден пипетканың суреті шығады, яғни бұл бізде түс табу үшін пайдаланатын құрал. Айталық, маған өзеннің түсі керек, өзеннің түсіне келіп, мен бір рет басам, міне байқаған шығарсыздар, бірден бізде өзеннің түсін бізде анықтап берді бағдарлама. Осыны анықтап алған соң окей батырмасын басып, размерін кішкене кішірейтеміз. Және осы жерді біз қайттан салып жүруімізге болады екен балалар. Міне былай. Міне балалар осылай түстер палитрасымен жұмыс жасайды екен. Сонымен сіздер түстер палитрасының қандай мүмкіншіліктері бар екенін көрдіңіздер. Бұдан басқа бізде библиотека цветов деген бар, яғни түстер кітапханасы. Осыны басу арқылы да түстерді табуға болады екен. Бұл жерде әртүрлі түстер бар. Мына жерде өздеріңіз көріп шықсаңыздар болады. Бұның көп түстердің негізі баспаханаға арналған түстер, сондықтан біз бұны аса көп пайдалана бермейміз. Қайттан біз палитраға қайту үшін палитра батырмасын басамыз. Міне бізде негізгі палитра ауысады екен балалар. Одан бөлек бізде только веб цвета деген бар. Бұл жерге галочка қою арқылы, яғни бұл тек интернетке арналған түстерді табу үшін пайдаланады екен. Осындай тағы мүмкіншілік бізде бар. Сонымен түстер палитрасы сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Тыңдағандарыңыз үшін рахмет. Сау саламатта болыңыздар.